Сәлем сұлулар, кешкі ауызашарға ұлттық дәмдегі десерттер тары мен талқаннан майсөк пен жент дайындаймыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, алдағы келе жатқан ұлттық мейрамымыз құтты болсын. Ең әуелі тарымызды жақсылап жуып аламыз да үстінен ыстық сүт құйып, ыдысымыздың қақпағын жауып 30-40 минутқа қалдырамыз. Осы уақытта жентімізді дайындай берейік. Талқанға қант, бал, сгущенка және бөлме температурасында тұрған жұмсақ сары май қосып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Женттеріңізге өзіңіздің қалауыңызша пішін берсеңіз болады. Мен барлығын осылай дөңгелектеп алдым және талғамыңызға қарай бетін шоколадпен өрнектесеңіз болады. Енді осы уақытта біздің тарымыз да дайын болып қалыпты. Артық сүтін сүзіп алып тастаймыз да біздің тарыларымызды осылай орамалдың үстіне жайып, шамамен 30-40 минуттай кептіріп аламыз. Енді дайын болған тарыларымыздың үстіне қант пен жұмсақ сары май қосып, бөлме температурасында тұрған барлығын жақсылап араластырамыз. Осымен біздің майсөгіміз де жентіміз де дайын ас болсын.